Адамды бұзатын не? Тағы сол атақ, ақша, арақ, осы үшеуі. Төртіншісі әйел демеймін. Алғашқы үшеуінің буына бөртіп, әйелдерді біз еркектер бұзамыз. Қартайғанда адам соқа бас сорайып жалғыз қалады. Өйткені қыз күйеуге кетеді, ұлды келін әкетеді. Сонда сенен атақ, ақша, абырой, бала бәрі безгенде, қыңқ етпестен қалқайып қасыңда қалатын бүкіш кемпірің ғана болады. Адам боп сүрген аз дәуреніңді, 50 жас па, 100 бе, бәрібір оны аяқтап, мәңгі келмеске бірге аттанар сенімді серігің де сол. Сол жалғыз серігіңе өмірде адал болмағаның өзіңе ауыр. Одан айырылып, жалғыз қалғаның одан да қиын. Мұны еркектер ойлау керек. Бауыржан Момышұлы.